сәлеметсіздер ме қазақ елі. Бүгін 29 қараша менің жолдасым Құдайбергенов Қазбекті Қызылорда қаласы бойынша жалғыз терс қайтыс болған сарбаздың өліміне кінәлап 17 жылға соттап жіберді. Менің жолдасым ешқандай да кінәлі емес. Мына туыс бауырлары келіп тұрған. Әділетсіз жоқ, әділеттік жоқ ешқандай. Әділдік керек, международный правозащитниктердің біздің іске араласуын сұраймын. Қайтадан расследование болсын, әділдік болсын. Ақталып шықсын менің күйеуім. Жолдасымның ешқандай кінәсі жоқ. Не үшін 17 жылға сотталып кету керек менің жолдасым? Ешқандай дәлелдері жоқ. Менің балам жазықсыз. Менің баламның кінәсі жоқ. Менің балама бостандық талап етеміз. Тоқаев мырза, бостандық талап етеміз. Бостандық.